Алматыда COVID-19 инфекциясын анықтайтын ПТР сынамаларын заңсыз сатпақ болғандар анықталды. Қалалық экономикалық тергеу департаменті жүргізген жедел іздестіру шарасы кезінде ұсталғандар жалпы құны 33 миллион теңгеге бағаланған 7000 ПТР тестілерді саудаламақ болған. Сондай-ақ департаменттің хабарлауынша тексеру кезінде Қытайда шығарылған тағы 2225 ПТР сынақтары қосымша анықталып тәркіленді. Қазір сотқа дейінгі тергеу жұмыстары жүргізілуде. Іс Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 214-ші бабының бірінші тармағы, яғни заңсыз кәсіпкерлік бабы бойынша қаралуда. Айта кету керек, COVID-19 инфекциясын анықтайтын ПТР-тестерді арнайы орындарда ғана тапсыру қажет.